Құрметті жас таланттар! Жамбыл облысы әкімінің қолдауымен облыстық мәдениет, архивтер және құжаттама басқармасы Кенен Әзірбаев атындағы Жамбыл облыстық филармониясының ұйымдастыруымен елбасымыздың «Болашаққа бағдар», «Рухани жаңғыру», «Ұлы даланың жеті қыры» атты мақалаларын ілгерілету, Жамбыл облысы композиторларының шығармаларын таныту, дарынды жастарға қолдау көрсету мақсатында облыстық «Жаңарған Жамбылым» атты эстрадалық әншілер конкурсының өтетінін назарларыңызға ұсынамыз. Конкурстың аудандық кезеңі аудандарымыздың мәдениет үйлерінде 25 ақпанда сағат 14.00-де, облыстық кезеңі Тараз қаласында Баласағұн орталық концерт залында 12 сәуірде сағат 11.00-де өтеді. Ән қанатындағы жұлдызды сәт армандарға жетелейді. Өнер бәйгісіне асығып, бізбен бірге бол.